өзі ақын жанды төле ақын жыраулар мен әнші күйшілерді жақтай да жанай жүрген қай елде талантты ақын өнерпаз бар деп естілсе, оған арнайы атшы беріп алдырыпты бірнеше күн олардың шырын ән кейін жалықпай тыңдайды үстіне шапан жауап ат мінгізіп сыйлап аттандыратын болғаны ол әсіресе оңтүстік өңіріне аты жайылған жанкел ақынды қасынан тастамайды екен жанкел асқан айтыскер қиссапас жүйрік шырау болумен бірге ас тапқыр шешен кісі еді бір жылы төле би ержетіп азамат болған баласына отау тігіп үйлендірмек болады да өзінің ойлас пікірлес билерін шақырады арқадан қаз дауысты қазыбек атыраудан әйтеке алатаудан ескелді есей қарадаудан досай тағы сондай бір бірқатар билер келеді кімде қандай жақсы қыз бар деп ақылдасып отырғанда қазбектің бір жақын ағайына өзінің қызына тап құда болмақ ойын білдіреді сөйтсе ол қыздың жайын жанкел ақын сырттан біледі екен ол дереу домбырасын шертіп шертіп бұлай дейді тобылғының түбінде торғайда бар бір жақсы мен бір жаман әр қайда бар екі жаман қосылса күнде керіс екі жақсы қосылар күн қайда бар мұңайтады жігітті малдың азы бейнет болар жігітке өмір сауда көлдің сәйкес келмесе қоңыр қазы әйел еркек әрсті данағылар. дана қылар іс болар ма жаманға шара қандай еркек ақылды болғанымен бірақ әйел өмірін адағы Жангелдің осы өлеңінен ол қыздың қандай екен аңғарған төлебей, маңдайы тайқиған көкірегі қайқиған ерні түріктен аузы бүріктен көзі көктен сылтау көптен сақта құдайым депті ол қыздың дәл төлебей айтқандай ұсқынсыз екенін көріп жүрген қаздаусты қазыбек бір сөзге келместен төле көріп кел Әуле екеніне тәнті болыпты да сылтауыңыз сұңқардай қаз бен үйрек дегдардай деген екен бұл сөз осымен бітті депті